Сәлем Ерке ТВ-дің көрермендері. Бүгін сендермен біз көктем мезгілі туралы танысамыз. Көктем мезгілі табиғаттың ояну кезеңі, жаңа өмірдің басталуы. Бұл мезгілде күн жылынып, қар еріп, жер бусанады. Ағаштар бүр жарып, шөптер көктейді. Құстар жылы жақтан оралып, сайрай бастайды. Наурыз көктемнің алғашқы айы. Бұл айда күн мен түн теңеліп, табиғат ерекше түрленеді. Қазақ халқы үшін көктем Наурыз мейрамымен байланысты. Бұл кезде жаңа жыл тойланып, дастархан жайылып, адамдар бір-біріне тілек білдіреді. Көктемде ауа райы құбылмалы болады. Бірде күн шайдай ашық, бірде жаңбыр жауады. Алайда бұл мезгіл адамдарға ерекше қуаныш сыйлайды. Көктем еңбек пен үміттің, жаңа бастамалардың символы. Көктем табиғаттың қайта жанданатын, жаңа өмір басталатын мезгілі. Бұл мезгілдің басты ерекшелігі ауа температурасының біртіндеп жылынуы, қар мен мұздың еруі, өсімдіктердің бүршік жарып көктей бастауы. Көктем келгенде жан-жануарлар да оянып, табиғатқа жан бітеді. Көктем 3 кезеңге бөлінеді. Ерте көктем, наурыз айының басы. Бұл кезде күн ұзарып, ауа райы біртіндеп жылиды. Бірақ әлі де қар аралас жаңбыр жауып, кей күндері суық болып тұрады. Орта көктем, сәуір айы. Бұл уақытта ағаштар бүршік атып, гүлдер гүлдейді. Жан-жануарлар балалай бастайды. Көктемгі егіс жұмыстары басталады. Көктемнің маңызы. Ауыл шаруашылығы үшін маңызды кезең. Егістік жұмыстары басталады. Мал төлдейді, табиғи жайылымдар көгереді. Ал көңіл-күй мен денсаулыққа әсері күннің жылынуы, табиғаттың көркеюі адамдарға ерекше қуаныш пен күш-қуат сыйлайды. Көктем жаңару мен үміттің символы. Бұл мезгілде табиғат қана емес, адамдар да өзгеріп, жаңа бастамаларға талпынады. Міне достар, бүгін біз көктем мезгілімен таныс болдық. Видео ұнаса сендерге лайк басып, басқа да достарыңмен видеоны бөлісіп отырыңыздар.